Пленарлық отырысты Қазақстан мен Ресейдің бес спикері ғылыми баяндама жасады. Сондай-ақ Қытай, Болгария, Түркменстан, Татарстан, Башқұртстан және де Хакасия өкілдері қатысты. Конференцияда 500-ге жуық ғалым өзара пікір алмасып, 260-тан астам мақала жарық көрді. В рамках месяца науки объявлено. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі жарияланған ғылым айы аясында биыл Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған Шоқан оқулары атты ғылыми-практикалық конференция өтіп жатыр. Конференция осымен 25-ші рет өтуде. Бұл мерейтойлық конференция. Ол Көкшетау университетінің брендіне айналды. Өйткені жыл сайын көптеген ғалымдар қатысады. Бұл тек еліміздегі университеттер ғана емес, шетелдік ғалымдар арасында да танымалы конференция. Конференция барысында жаратылыстану, ауыл шаруашылығы, техникалық ғылымдар, педагогика, экономика, медицина, құқықтану және экология сияқты түрлі бағыттар бойынша 80 ғылыми баяндама тыңдалды. Секциялық отырыстарда баяндама жасаған қатысушыларға сертификат табысталды. Алғаш рет 1994 жылы өткізілген болатын. Оның іргетасының қалаушыларының бірі біздің әйгілі ғалымымыз Абуев Қадыржан Кабиден ұлы болатын. Өкінішке орай биыл ол кісі дүниеден озды. Шоқан оқуларының негізгі мақсаты, яғни шоқан тану, техникалық ғылымдар, ауыл шаруашылығы ғылымдар, гуманитарлық ғылымдар бойынша әртүрлі ғылыми жаңалықтарды ашу және біздің магистрант докторанттарымыздың өздерін жасаған зерттеу жұмыстарын жұртқа паш ету. Ғылыми жиында конференцияға қатысушылардың географиясын кеңейту, көрнекті ғалым Шоқан Уәлихановтың өмірбаян зерттеуге байланысты баяндамалар санын арттыру керектігі жөнінде мәселелер қозғалды. Конференция қорытындысында осы және өзге де мәселелер бойынша бірқатар ұсыныстар енгізілді. Абзал Жұмабек, Мүсілме Асқатова, Азамат Бекмағамбетов, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат.